Шымкенттің іргесіндегі Елтай елді мекенінің тұрғындары мектепке мұқтаж. Балалар күнделікті сабақты көрші ауылға автобуспен қатынап оқып жүр. Әліміздегі жас өскіннің жағдайын бұған дейін де көтерген болатынбыз. Салаға жауаптылар 2 жыл бұрын, 2019 жылы жаңа мектеп салынады деп жұртты қуантып қойған еді. Алайда әлі күнге құрылыстың нышанын да байқамадық. Құрғақ уәдеден шаршадық деп қынжылады тұрғындар. Осы мәселеге қарасты әріптесім Гүлсанат Қалмырзағызы журналистік зерттеу жүргізген еді. Осы ауылдан қалаға дейін ұзақ уақыт мектепке барамыз, күніге кешігіп барамыз. Бізге мына жаққа мектеп керек, және де асфальт керек. Ауыл баласының бар арманы осы ғана. Аялдамада автобус күткен бүлдіршіндердің жағдайын айтпаса да түсінікті. Ал жауын шашын мен аязды күндерді елестетудің өзі қиын. Құрғақ уәдеден шаршаған жұрт бар үмітін жаңа әкімнен күтіп отыр. Бал бөбекке қарай сүйреліп, шалгемпірдер апарады. Шалгемпірлердің давлениясы бар, ауырып қалады. Оның көйін бір автобус береді. Ол автобус бірде бар, бірде жоқ. Кемей қағанда балалар талай жаяу үйге қайтып келіп жатады. Мына айтақан бен құда қаласа, біздің мына бүйімтайымызды жағдай көңіл бөліп, айтқанымызды жағдай естейтін шығар. Сонда құда қаласа, бізге осы жерге көмек берсе екен, көшемізге, мектебімізге. Жергілікті биліктің халыққа берген уәдесі бойынша, нақ осы жерден мектеп салынуы тиіс еді. Бірақ көріп тұрғандарыңыздай, айналасы аңырап, жан-жағы қаңырап жатқан бұл жер төрт түлікке жайылым болған. Ал білім қуған оқушылар болса, бұл жерден 3 шақырым жерді жаяу жүріп, көрші ауылға қатынап оқиды. Бастапқыда қалалық әкімдік оқушыларды тасымалдау үшін 2 көлік бөліп берген. Жаңа оқу жылынан бастап, оны да көп көріп, бір автобусты қолданыстан алып тастапты. Онсызда тұрғыны көп ауылға бұл әрине аздық етеді. Міне, көрдіңіздер ме? Балдар өте көп ішінде. Мына жерде біздің балдар мүлдем сыймайды. Бір-бірін қылыстырып, бір-бірін қысып мініп атыр. Міне, көрдіңіздер, қараңыздар. Көп тұрады осылай. Жетем деген қаншама су кер болады. Мына кадрлерді тұрғындар ұялы телефонға түсіріп алған. Автобуста ине шаншар орын жоқ. Шәкірттердің күнделікті жағдайы осы. Етжүрегі елжіреген елтайлық елдің бар арманы. Балаларының алысқа ұзамай білім алғаны. Алайгүннің аманында шыбын жанын шүберекке түйген жұрттың жергілікті билікке өкпезі қара қазандай. 2017-те журналистер осы мәселе мектеп мәселесін көтерген. Ешқандай нәтиже шыққан жоқ. 2018 өтті, ешқандай құрылыс жүріп атқан жоқ. 2019 болып атыр, 2019 бітіп батыр. Бұл қай уақытта мектеп салынып, бала шағамыз сол жаңа мектепке баралады, жақын жерден. Бір қызығы, осыдан 2 жыл бұрын біздің арна дәл осы мәселені көтергенде, сол кездегі салаға жауапты мамандар мынандай уәж айтып еді. Елтай елді мекенінде небәрі бүгінгі күні 100 орындық мектеп болатын болса, сол 95 бала мен бүгінгі күні білім алуда. Ол жерде жер мәселесін шешу, инженерлік сет тарту мәселелері, жүйелерін қалыптастыру мақсатында жұмыстар басталып кетті. Росы мектептің құрылысын 2019 жылы бастап, 2020 жылы пайдалануға беру жоспарланып отыр. Десекте баяғы жартас сол жартас күйінде қалып отыр. Құрғақ шөппен ауыз сүртуден жалықпайтын мамандар тіпті 2 жылдан бері жер телімін мемлекетке қайтара алмай жүр. 600 орындық мектеп салыну жоспарлануда. Қазір жеке меншік Сахаров берік жеке жерінен, өзі 49 жылға берілген жалға берілген жерінен 2-6 гектар жерін мектепке беріп отыр. Рәсімде жұмыстар жүріп жатыр мектепке жерін заңдастыру бойынша. Бас жоспарға енгізілді. Енді қала әкімі қаулы шыққан кейін арғай жұмыстар жүрілді деді. Егер қалалық жер қатынастары және сәулет құрылыс басқармалары өздеріне тиесілі жұмысты ширатса, мектепті белгіленген мерзімнен бұрын бастауға ұсыныс тастауға болады дейді қалалық білім басқармасындағылар. Мемлекеттік ақталатын болсақ, келесі жылы алсақ, сразу біз жобалау сметалық құжаттарын әзірлеуге сұраныс береміз. Қашан шешіледі? Нақты айта алмаймын. Бірақ осы жақын арада шешіліп қалады.
Елтайдағы мектептің жыры созылған сайын тұрғындардың шыдамы да түгесілді. Кейбір отбасы балаларын туған туыс ет жақындарының үйіне тапсыруға мәжбір. Өйткені ары беру жүре беру қауіпті. Ал білім қуған балалар жаңа мектепте оқудан үміттерін өзгісі келмейді. Әкімдік өкілдері болса, уәделі құрылыстың нақты қашан басталарын дөп басып айта алмай отыр. Гүлсанат Қалмырзағызы, Мұрат Әдінаев, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.